Сондай-ақ жиында кәсіпкер боламын атты пилоттық жоба таныстырылды. Бағдарлама әртүрлі ойындар арқылы оқушылардың бизнесті жүргізу әдісін кәсіпкерлікті үйренуін көздейді. Аталмыш жоба облыстың 12 мектебіне енгізілмек, 365 жоғары сынып оқушылары қатысады. Оларға арналған 14 бизнес-тренер факультативті сабақтар өткізіледі. Сонымен қатар тренерлер мен студенттер арасында бизнес-лагерь ұйымдастырылады. Оның аясында конкурста өтеді 150 жеңімпаз, аймақтың ірі кәсіпкерлері, даму қоры және атамекен кәсіпкерлер палатасы гранттармен қамтамасыз етілмек.